Я елімізде төтенше жағдай режимін бұзғандардан бөлек жалған ақпарат таратушыларда тыйылмай тұр. Мәселен, Ақтау қаласында жасырын жұмыс істеген казино анықталды. Бұл жерден компьютерлер ғимаратты жалға алу бойынша келісімшарт құжаттары тәркіленді. Қазір заңсыз ойын бизнесін ұйымдастырғандарға қатысты іс қозғалып сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Сондай-ақ Түпқараған ауданында төтенше жағдай талабын бұзып бетперде кимесен қызмет көрсеткен азық-түлік дүкенінің басшысы 2 тәулікке қамалды. Ал Қостанай облысы Миндіқара ауданының 28 жастағы тұрғыны өңірдегі 4 қала карантинге жабылады деп жалған ақпарат таратқан. Ол бұл әрекет үшін 106 мың теңге көлемінде айыппұл төледі. Дәл осындай теріс қылық үшін Амангелді ауданының тұрғыны да жауапқа тартылды. Амангелді ауданының тұрғыны қамауға алу түрінде төтенше жағдай кезінде жалған мәліметтерді таратқан үшін әкімшілік жауапқа тартылды. Сот оған 7 тәулік қамау туралы шешім шығарды. Талапты орындамағандар Ақтөбеден де анықталды. Полицейлер қала сыртындағы блок бекеттен Батыс Қазақстан облысы аумағына дәрі-дәрмек алып өтпекші болған көлік жүргізушінің жолын кесті. Онымен бірге фармацевтикалық компанияның өкілі мен тағы 4 жолаушы болған. Төтенше жағдай режимін бұзғандарға әкімшілік хаттама толтырылды.